Естеріңізде болса, өткен бөлімдерде біз тәрбиеге анықтама беруге тырыстық. Соның ішінде Аманашвилидің «В воспитание», яғни баланың өзегін тамақтандыру деген анықтамасын да ұсындық. Сонымен қатар жалпы тәлім, тәрбие деген сөздің өзі де этимологиялық талдау жасайтын болсақ, өзек, негіз деген мағына беретіндігін де айта кеттік. Енді осы бөлімдерде біз сол өзек неден құралатындығын, яғни оның бөлшектері қандай, осы мәселеге тоқталғымыз келеді. Мағжан Жұмабай өзінің педагогика кітабында бала тәрбиелі, тәрбиесіз ғана болады, тәрбие жақсы, жаман болмайды дейді. Соның ішінде ол кісі тәрбиенің түрлерін атай кетеді. Соның ең негізгісі, біріншісі ол дене тәрбиесі, одан кейін ол ақыл тәрбиесі, сұлулық тәрбиесі және құлық тәрбиесі. Біз осы алдағы 4 аптада осы бір 4 тәрбие түріне тоқталып кететін боламыз. Яғни тәрбиенің былайша айтқан кезде өзегіне, стерженіне мән береміз. Негізі жалпы баланың дамуы оның физикалық жасына қарай, яғни туу туралы куәліктегі жасына қарай үйлесімді тұрғыда даму керек. Яғни мысалға бала 3-те болатын болса, оның физикалық дамуы да сол 3 жастағы баланың нормаларына сай болу керек. Сонымен қатар оның ақылдық, яғни зияткерлік, танымдық қабілеттері де сол 3 жасқа сай болу керек. Тура солай оның бағанағы құлық тәрбиесі де, сұлулық тәрбиесі де осы дүниелерге сай келу керек еді. Алайда бүгінгі қоғамда біздің көріп жүргеніміз не, немесе біздің балалар даму диагностикасында көретініміз, бала 5-те болуы мүмкін, бірақ танымдық жасы ата-анасының себебімен, араласуымен 5, 7, 8-де болуы мүмкін, бірақ оның эмоциялық, психологиялық жасы 3-те 2-де қалып қойуы мүмкін. Бұндай дамудағы гармонияның, үйлесімнің бұзылуы, дисбаланс, оны болашақта үлкен олқылықтарға алып келіп соғады. Бала үйлесімді даму керек дейміз. Үйлесімді даму керек болса да, оның бастапқы дамуы дәл осы дене тәрбиесінен басталады. Енді осы жерде бұл дене тәрбиесінің маңыздылығын түсіндіру үшін мынандай бір пирамида елестетейік, яғни тәрбиенің өзегі деп елестетіңіз. Ол қарапайым бағанағы біз айтқан 4 бөліктен тұрады дейік. Енді осы 4 бөліктің біріншісі, базасы, былайша айтқан кезде фундаменті, ол осы дене тәрбиесі. Дене тәрбиесі толыққанды болмайтын болса, немесе дене тәрбиесіне белгілі бір қателіктер болатын болса, ол кейінгі деңгейлерге, кейінгі тәрбиенің түрлерінде көріне бастайды. Біз мүмкіндігінше бұлардың алдын алуға тырысуымыз керек. Иә, дене тәрбиесінде біз бұрын баламыз кішкентай кезінде елемеген дүниелер болуы мүмкін, бірақ бұның бір үлкен артықшылығы, біз дене тәрбиесімен кез келген жаста айналысуға болады. Кез келген жаста олмен жұмыс істеуге болады, белгілі бір деңгейде кейбір блоктармен күресуге болады. Енді дене тәрбиесінің тақырыбының өзі еңбекке баулумен тікелей тығыз байланысты. Еңбекке баулу дегеніміз не? Жалпы еңбекке дайын болу дегеніміз не? Ол алдағы бір қиындықтардан қорықпау, сол қиындықтарға бара алу және сол қиындықтардан өтіп кете алу. Былайша айтқан кезде осы дене тәрбиесі, яғни баланың еңбекке баулуы, еңбек тәрбиесі, оның бүгінде белең алып кеткен жалқаулық, еріншектік, зейінсіздік сияқты мәселелердің алдын алу шаралары. Егер біз дене тәрбиесі мәселесін толыққанды шеше алатын болсақ, онда біз көптеген кейінгі кезеңдердегі мәселелерді алдын ала шешіп қоямыз. Былайша айтқан кезде негізі жалпы бала тәрбиесі дегеніміз, немесе тәрбиелі бала дейік, және тәрбиелі бала дегеніміз бұл белгілі бір мақсат түрдегі әрекеттерден көрі кейбір дұрыс әрекеттердің жанама эффектісі десе де болады. Тура сол сияқты жерде дене тәрбиесі дұрыс жүргізілген болатын болса, онда болашақта баламыздың балабақшаға барған кезі болсын, мектепке барған кезіндегі болсын, сабақ үлгерімі болсын, сол кездегі бір қиындықтарға төтеп бере алу болсын, кейін жоғары оқу орны немесе жұмыс істеп жүрген кезіндегі бір мәселелерді шеше алуы, оның зейінінің құралуы, бір мәселені үлкен көлемдегі материалдарды оқи алу, осының бәрінің қабілеті дәл осы дене тәрбиесінен басталады. Дене тәрбиесі былайша айтқан кезде фундаменті. Иә, кезінде сол үшін де Мағжан Жұмабай өзінің педагогикасында әр жастағы баланың физикалық дамуының ерекшеліктерін айтып өтті. Бойы мынша болу керек, басы мынша болу керек деп. Иә, бүгінде оны мысалға сіз 1 жасқа дейінгі балаңызды ай сайынғы педиатрға апарған кезінде өлшеп бағалап береді, бірақ біз сонымен қатар соған өзімізше атсалыса аламыз, үлес қоса аламыз. Сонымен қатар мына жерде мынандай бір қызық дүние айтқымыз келеді. Мысалға қараңыз, ми, көп ата-ана баласының миын дамытқысы келеді. Сол үшін де оны түрлі жаңағы үйірмелерге, ағылшын тіліне немесе менталды арифметикаға сүйрелеп жүреді. Миының дамығанын қалаймыз біз. Бірақ кейбір мәселелерді ескермейміз. Мысалға қараңызшы, дәл осы жерде видеоны паузаға қойып ойланып көрсеңіз де болады. Ми бізге не үшін берілген? Мидың басты қызметі не? Немесе мынандай сұрақ. Миды не дамытады? Қандай әрекет миды дамытады? Негізгі бүкіл ғалымдарды осы бір нейроғылым саласындағы болсын, осы баланың ерте жастағы даму саласындағы болсын, педагогтардың болсын, қайсысын тыңдайтын болсақ, ми бізге негізінен бір зат үшін берілген, ол қозғалыс үшін. Дәл осы қозғалысты істеудің нәтижесінде біз дамимыз. Бағанағы біз кейбір кезде менсінбей жатқан, елемей жатқан осы дене тәрбиесі, яғни оның еңбекке баулуы, оның болашақтағы зияткерлік қабілеттерінің основасы, яғни фундаменті болып табылады. Қаншалықты бала
жылдам, көбірек қозғалған болса, соншалықты оның болашақтағы әлеуеті кең болады және терең болады. Жалпы осы дене тәрбиесінің идеясын немесе баланың осы еңбекке баулу философиясын мынандай бір мысалмен түсіндіргім келеді. Біз көбінесе елестетіңіз, теңеу ретінде біз бір материкте, континентте тұрмыз. Және түрлі аралдар бар. Біз балаларымыздың сол бір аралға барғанын қалаймыз. Әр арал әртүрлі. Әрқайсысында өмір сүру ережесі, салты, дәстүрі өзгеше. Біз баламызды көбінесе сол арал таңдап аламыз да, сол аралда өмір сүрген қалаймыз. Айтамыз, мына аралда бүйтіп өмір сүреді, мына аралда жануарлар бар, мына аралда ештеңке жоқ деген сияқты. Сол бір аралда өмір сүруге басымдық беріп жібереміз. Ал шын мәнісінде баламыз сол аралға жете ала ма, жете алмай ма, бізді қатты уайымдата бермейді. Енді осы жерде біз оларды сол аралда өмір сүруде емес, сол мысалға жүзу қабілетін үйрететін болсақ, ол кез келген аралға бара алатын еді, және үйрену қабілеті болатын болса, кез келген аралда тірі қалмай, өліп қалмай, тірі қалудың шараларын, әрекеттерін жасайтын еді. Дәл осы сияқты мына дене тәрбиесі баламыздың болашақта қай салаға бармасын, қандай мамандық иесі болмасын, өзінің азаматтық борышын болсын, кез келген компаниядағы қызметтік жұмысын болсын, үнемді істеуінің негізі основасы болып табылады. Бұл бөлімде біз осы бала тәрбиесінің індегі дене тәрбиесі, оның ішінде еңбекке баулуға қатысты өз тәжірибелерімізден, ойларымызбен бөлісетін боламыз. Келесі сабақта жүздескенше іске сәт.